Бірінші наурыздан бастап, өңірлік кадрлық резервті іріктеу басталады. Алматы облысында өңірлік резервке 15 адам қабылданатын белгілі болды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар алаңында өткен брифингте облыс әкімі аппаратының басшысы Мұрат Мәдіғұлов мәлімдеді. Оның айтуынша, жобаның мақсаты жас басқарушылардың өңірлік пулдарын қалыптастыру, аймақты дамытуға талантты жастарды тарту. Ал мемлекеттік қызмет істері агенттігінің басшысы Арсен Жақыпов кіл мықтыларды іріктеудің негізгі талаптарын тізбектеді. 35 жастан аспаған, жоғары білімді, 3 жылдан кем емес еңбек өтілі бар Қазақстан Республикасының азаматтары бұл конкурста бақ сынайлады. Алматы облысына қажет мамандар 4 базалық бағыт бойынша белгіленіпті. Олар агроөнеркәсіптік кешен және жер қатынастары, экономика және қаржы цифрландыру, әлеуметтік салаға мамандар іріктелмек. Үміткерлер 5 кезеңнен тұратын сынақтан өтеді. Облыс әкімінің өкімі қабылданған болатын, сол өкімге сәйкес жаңағы өңірлік кадрлық резервке біз комиссия құрдық. Сол комиссияда жұмысын бүгін күнге уже бастап та кетті, өзінің бірінші отырысында тікелей қанша адам осы қабылданатын жөнінен биыл 15 адам деп белгілеп алдық. Біз енді осы цифрға келердің алдында да өзіміздің бос лауазымдарды, сонан кейін жалпы қажеттілікті аналитика жасап, сол тұрғыда осыны белгілеп алып отырмыз.